Жуырда ғана Азия тобындағы Ринат Баситов жаңа фильмді таспалап жатқанын айтқан едік. Қазір түсірілім алаңында жүрген продюсерден туынды жайлы сұрастырдық. Енді киноның кілтін ашпаған дұрыс қой. Бәрін айтпай қояқ. Жалпы мелодрама, махаббат. Ішінде экшендер де бар. Халық Сиви Махмудиді әншілік қырынан ғана емес, түрлі кинолардағы рөлдері арқылы да таниды. Алайда Сиви өзін алғаш рет актриса ретінде сезініп жатыр екен. Жалпы білмеймін, бір 10 киноға түстім ғой. Сол 10 киноның ішінде шыны керек ең алғаш рет өзімді актриса ретінде сезініп жатырмын. Бүткіл съемочная группа ұнап жатыр. Өте профессионалдық деңгейде жұмыс істеп жатыр. Сол, құдай қаласа, тек қана менің емес, бүткіл халықтың көңілінен шығады деген ойдамын. Аталмыш фильм зағип қыздың өмірі жайлы болатын Ринат сөз арасында айтып қалды. Онда Баситов режиссер, продюсер әрі актер. Сондай-ақ екінші продюсер Сивиге де басты рөл бұйырыпты. Мұнда қос жұлдыздан бөлек Мақпал Жүнісова да төбе көрсетеді. Сондай-ақ қазақтың ерке қызы өзінің «Барасың бірте-бірте сен алыстап» атты жаңа әнін саундтрек ретінде орындайды. Мен өзі ешқашан бір киноға түспеген адаммын. Бұл менің кинодағы алғашқы дебютім, сондықтан да осындай бір керемет әнмен кіргеніме өте қуаныштымын. Ән жүректі елжіретіп, көзден еріксіз жас тамдырады. Ал фильмнің қандай боларын продюсерлердің өздері айтып берсін. Құдай қаласа жылатамыз да, күлдіреміз де. Жыласа жыласын, былай жыламай қойсын. Жылатып әрі күлдіретін туынды күз мезгілінде жарық көреді. Ендеше асыға күтеміз.